Міржақып Дулатұлы атындағы номері 68-ші мектеп гимназиясының 7 В сынып оқушысы Расылхан Лаұлы. Ыбырай Алтынсаринге арнау. Ыбырай дана, Ыбырай дара. Өнердің де, өмірдің де сырын білген, қазағым, туған жерім, елім деген қасиетті сөзі терең сырын берген Ыбырай баба бар халыққа білім берген. Кел, балалар, оқылық деп оқу білімге шақырған, мектеп ашып жас ұрпаққа ағартушы, педагог ізін қалдырған, баланың жанын, ойын ұққан, бар білім нәрімен сусындатқан, жас ұрпаққа теңіздей терең үңіліп, білімді шәкірттерге үміт артқан. Ыбырай дана, Ыбырай дара тұлға, өлеңдері мен қара сөздері біз үшін асыл мұра. Білім жолын алғаш ашқан бабама басымды имей кетем қалай ғана.